Қайырлы түн, құрметті теледидар көрермендері, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Гүлбаш Наққатова. Өткен демалыс күндері Хромтау қаласының аумағында қар құрсауында қалған 255 адам құтқарылды. Самара-Шымкент тасжолының бойында 70 жеңіл көлік пен 3 жолаушылар автобусы 47 жүк көлігі тұрып қалған. Көліктердің ішіндегі жолаушылардың барлығы қауіпсіз жерге көшірілді. Сондай-ақ өткен сенбі күні Темір ауданының Кеңгеғ ауылында толғағы басталып аудандық ауруханаға жете алмаған келіншекке медициналық көмек көрсетілген. Жүкті келіншек облыстық төтенше жағдайлар департаменті санитарлық әуе қызметінің күшімен Мұғалжар аудандық орталық ауруханасына аман есен жеткізілді. Аудан бойынша 9 авариялық құтқару жұмыстары жүргізді. Барлығы 27 адам қатысып, 10 бірлік техника жұмылдырылды. Құтқару жұмыстары барысында 62 адам құтқарылды, оның ішінде 5 бала. Және де 249 адам қауіпсіз аймаққа көшілді, оның 6-ауы бала. Жалпы 146 техника қар құрсағынан шығарылды. Оның ішіне 76 жеңіл көлік, 3 тасымалдаушы автобус көліктері шығарылды. Сазды және Елек өзендерінің жағасында орналасқан саяжай тұрғындары үшін алдын ала бас сауғалау орындары дайындалды. Қажеттілік туындаған жағдайда жас туристер станциясы қауіпсіз аумаққа көшірілген адамдарды қабылдайды. Ал жылғалардан аққан суды мұз бөгеген жағдайда Нитрохим геосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі су тоғандарда жарылыстар жасайды. Су тасқынына қарсы іс-шаралар жоспары бүгін қалалық әкімдікте өткен арнайы жиын кезінде жарияланды. Толығырақ Айман Болатқызының репортажында. Биылғы қыс бұрынғысынан бөлек, аяз мен боран былай қойғанда қар қалың түсті. Коммуналдық мекемелерді тығырыққа тіреп тұрғанда сол. Оның үстіне синоптиктер осы көктем тез шығады деп болжам жасады. Прогноз на март месяц. На март ожидается. Наурыз айында орташа температура -1-9 градустың аралығында ауытқиды. Айдың бірінші және екінші онкүндігінде сынап бағаны -10-15 градус. Кей жерлерде -5 градусты көрсетеді. Наурыздың соңында түнде -3-8 градус, күндіз +2-+3 градус. Желдің екпіні секундына 15-20 метрге дейін күшейеді. Ақтөбе гидрометеорология орталығының пайымдауынша қаламаңындағы су тоғандарға ылғал нормадан 1,5 есеге артық жиналады. Ағысты бөгемеу үшін Сазды өзенінің жылғаларына өсіп кеткен қамыстар мен талдар оталған. Қарғалы селолық округінде арықтар тұрмыстық қалдықтардан тазартылып жатыр. Мұндай жұмыс қаланың барлық көшелерінде жүргізіле бастаған. Мұз бөгілген жағдайда Нитрохим геосервис жауапкершіліктер серіктестігі жарылыс жұмыстарын қолға алады. Су өзінің келетін көлемінен 1,5 есе артық болатын түрі бар. Бірақ оған қарамай Ақтөбе су шаруашылығы мекемесіне қарасты Ақтөбе су қоймасында 120 миллион текше метр су жиналып тұр. Ол өзінің өлшемдік проектный өлшемінен 50%. Ал Қарғалы су қоймасында қазіргі таңда 80 миллион текше метр су жиналып тұр. Ол өзінің жобалық есебінен 30% құрайды. Ал қаланың қасындағы Сазды су қоймасында қазіргі таңда 1 миллионға шама су бар, өзінің жобалық есебінен 6 миллион. 90 су сорғыш техника дайын тұр. 3 жылжымалы насос, 8 автоцистерна, бульдозер, экскаватор, автокран секілді 10 арнайы техника бар. Су тасқынына қарсы күрес жұмыстарына 100-ден астам жұмысшы жұмылдырылады. Ақбұлақ пен Транснерго акционерлік қоғамдары өрт сөндіру мекемелері көмекке дайын. В этой связи қыс басталғалы қаладан 120 мың тоннадан астам қар полигонға шығарылды. Былтыр 50 мың тонна қар сыртқа тасылған болатын. Көшелерді қардан тазарту мен 25 жұмыс бригадасы айналысып жатыр. Олардың 200 техникасы тартылған. Арнай техникасы бар қаладағы ірі компанияларға суға кету қаупі басым. Жекеменшік тұрғын үйлер орналасқан Мәскеу, Құрмыш және Сүтсауыт аудандарындағы 20 көше бекітілді. Жеке компаниялардың көмегімен осы аудандар 10 мың тоннадан астам қардан тазартылған. Бұл жұмыстардың барлығына 68 миллион 357 мың теңге жаратылмақ. 11-ші ықшамауданда Қазақтелеком ғимараты жанынан су тасқынына қарсы штаб құрылады. Штабтың ашылу мерзімі ауа райымен байланысты. Айман Болатқызы, Марат Ақажанов, Тәуелі. Бейнебақылау камераларының көмегімен қала бюджеті 2 айда 6,5 миллион теңгеге толықты. Осы уақыт ішінде бақылау құрылғысының назарына мыңға жуық тұрғын іліккен. Олардың 700-і жол қозғалысы ережесін бұзған жүргізушілер болса, 23-і қоғамдық орындарда ішімдік ішкен ақтөбеліктер. Тілші жалғастырады.
Жедел басқару орталығының инспекторлары қаланың әр жерінде орнатылған бейне камералардың көмегімен шаһар тіршілігін монитордан көріп отыр. Көшелер, қиылыстар, көпқабатты үй аулалары, базарлар, саябақтар, вокзал, дүкендер маңы бәрі бақылауда. 76 камера аулаларды, ал 33 құрылғы жол қозғалысы қауіпсіздігін қадағалап тұр. Автовокзал ауданындағы қиылыста автоматтандырылған бақылау жүйесі іске қосылды. Ондағы камералар ұялы телефонмен сөйлескен, қауіпсіздік белдігін тақпаған жүргізушілерді қасқағым сәтте тіркеп алады. Биылғы жылдың 2 айының өзінде бейне бақылау камерасының көмегімен 3 қылмыс және 944 құқық бұзушылық анықталып отыр. Оның 699-ы жол қозғалысы ережесін бұзғандар болса, 23 факті қоғамдық жерлерде ішімдік ішкендер мен мас күйінде жүргендер екендігі анықталды. 165 ұсақ құқық бұзушылықтар және 57 нөлдік төзімділік принципі бойынша құқық бұзушылықтар тіркелді. Бұларға барлығы шамамен 6,5 миллион теңге көлемінде айыппұл салынып отыр. Көшеде темекі тоқылын тастаған, шемішкі шаққан, дәрет сындырған 165 тұрғын жазасы қалмады. Әкімшілік кодекске сай айыппұл төледі. Бейнекамераның көмегімен полиция қызметкерлері лезде тонау қарақшылық және ұрлық дерегін ашты. Тонау оқиғасын Нариманов көшесіндегі бейнебақылау қондырғысы түсіріп алған. 20 ақпан күні Ақтөбе қаласы ішкі істер басқармасы жедел басқару орталығының инспекторы бейнебақылау камерасының көмегімен Ақтөбе қаласы Нариманов көшесінің бойында 25 жасар ер азаматтың 26 жастағы қала тұрғынан ашық түрде ұялы телефон қолды қылған көріп қалған. Оқиға орнына жедел түрде автопатруль жіберіліп, қаскүнем ұсталды. Облыстық ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің жетекшісі ардагер Уайдиннің айтуынша, камераның назарына ілінген барлық құқық бұзушылықтар фото бейне жазба түрінде электронды нұсқада сақталады және қажет кезде қылмыстық немесе әкімшілік істерді тергеуде қолданылады. Полиция қызметкерлері бүгін ұрлық қарлықтың алдын алудың тағы бір тәсілі халыққа насихат жүргізді. Теміржол вокзалы алаңындағы тұрақта тұрған көліктерге ұрлықтан сақтанудың жолдары жазылған парақшалар қалдырылды. Халықтардың өздері абай болу керек. Қылмыс болған жағдайда немесе күдікті адамдарды көрген кезде құқық қорғау органдарына хабарлау. Осы біз халықтан көмек күту себебі, егер де халық әр азамат өзінің жеке мүлкіне ие болса, бұндай қылмыстар болмайды деп үміттенудемін. Жыл басталғалы ішкі істер департаментіне біреудің затын ұрлаудың 543 дерегі тіркелген, оның 102-сі қалта, 58-і пәтер ұрлығы. 128-інде қарақшылар көлік ішіндегі затты өптеп әкеткен. Телефон ұрлығына қатысты 138 қылмыс ашылды. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыстық прокуратурада үстіміздегі жылы бірқатар жоба енгізбек. Соның бірі наурыз айында бастау алатын айқын жобасы. Аталмыш жоба аясында мемлекеттік орган қызметі онлайн жүйеге ауысатын болады. Бүгін облыстық прокуратура ғимаратында өткен семинарда аталмыш жүйені қолдану жолдары таныстырылды. Атайтып тұрғандай, айқын жобасы мемлекеттік орган қызметін ашық айқын түрде бақылауға мүмкіндік бермек. Жекелеген және заңды тұлғалардың талап шағымы, атқарушы органның іс-әрекеті, құжаттардың жолдану қабылдану тәртібі, қысқасы комитеттің барлық жұмысы жүйеде алақымға салғандай көрініп тұратын болады. Жүйе жемқорлықпен күрес үшін жасалған түрлі мемлекеттердің тәжірибесінен алынды. Атап айтсақ, айқын Оңтүстік Корея мемлекетінің Open бағдарламасына ұқсас нұсқа. Әр қызметкерден сағат, минут, секундына дейін түртуді талап етеді. Соған қарай құжаттың іске асырылу процесін қадағалауға мүмкіндік бар. Все кадровые службы государственных органов направляют все запросы. Бүкіл мемлекеттік органдардың қызметі бұдан былай интернет арқылы бақыланатын болады. Бүкіл өтініштер электронды түрде қаралады. Қазірше техникалық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Логин парольді құру дегендей наурыз айынан бастап іске қосылады. Шарада сондай-ақ шағын және орта бизнесті қолдау мақсатында прокурорлық тексерісті азайту жайы да талқыланды. Сейчас мы поставили задачу о минимизации. Өткен жылға қарағанда бизнеске жоспарсыз тексерулер саны азайды. Мәселен, өткен жылдың осы айында 800 тексеру жасалса, биыл оның саны 400-ге азайды, яғни 50%. Ғалия Серікқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін қала мектептерінде барлық әлем мен үшін 10 күндігі басталды. Шараның мақсаты оқушылар арасында суицид оқиғаларын болдырмау. Номері 40-шы Қазақ орта мектебіне жиналған тәжірибелі психологтар өңірде кәмелетке толмағандар арасында өз-өзіне қол жұмсау деректері көбейіп кеткеніне алаңдаушылық білдірді.
Жасөспірімдерді келеңсіз жайттерден қалай құтқарамыз қала мектептерінде бүгін басталған барлық әлем мен үшін атты 10 күндіктің ашылуында психологтар осы мәселеге көбірек тоқталды. Нөмірі 40-шы Қазақ орта мектебінің психологы Айнұр Баймешмәу кәмелетке толмағандардың өзіне қол жұмсауына әкеп соғатын әрекеттерді жіпке тізді. Олар тұйықталу, ешнәрсеге қызықпау, үнемі мазасыздану, ашуланшақтық, сабақ оқымай келу, ұстаздың сыныптастарының көмегінен бас тарту. Жас маман оқушыларға мұндай жағдайда көмектесу үшін үнемі орта мектептерде балалардың көңілін аулайтын шаралар ұйымдастырып отыруды ұсынды. Сондай-ақ психолог білім ордаларында әркез спорттық үйірмелер, музыкалық топтар жұмыс істеп тұруы қажет деп санайды. Психологтың жұмысы жалпы коррекциялық жұмыстар негізгі қызықты болып өтеді, және олар дамытушылық әсер етеді балаларға. Көп жағдайда біздер диагностика жұмысын жүргіземіз, сонымен қатар диагностиканың нәтижесінде тесттер арқылы, яғни анықтаймыз қандай деңгейде екендігін, барлық мысалға кез келген мазасыздық болсын, әртүрлі деңгейі бар ғой, немесе күйзеліс, немесе стресс болсын, сол жағдайлардың алдын алу мақсатында диагностика, содан кейін барып коррекциялық жұмыстар жасаймыз. Яғни ол коррекциялық жұмыстар, тренингтер, ойындар, жаттығулар әртүрлі. Қазір мектептерде кәмелетке толмағандар арасында өз-өзіне қол жұмсау өзекті мәселелердің біріне айналған шындық. Былтыр облыста суицид 12-14 жастағы балалар арасында да тіркелген. Сондықтан психологтар 10 күндіктің аясында зорлық-зомбылықсыз балалшақ кең ауқымды науқанында өткізбекші. Онда оқушылар арасында семинарлар, дөңгелек үстелдер, қайырымдылық акцияларын өткізуді жоспарлап отыр. Жұлдыз Мерханова, Марат Ақажанов, Тәулік. Хабарымыз жалғастырамыз. Мектеп оқушылары арасында шаңғы спортынан облыстық 14-ші қысқы спартакиада басталды. Сайыста аудан мектептер мен облыстық мектеп-интернаттардан 14 команда бақ сынады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қалаға жете алмаған алыс аудандардың оқушылары сайысқа қатысу мүмкіндігінен айырылды. Спартакиадада мектеп-интернаттардан бөлек Қобда, Мұғалжар, Байғанин, Мәртөк аудандарының спортшылары бәсекеге түсті. Тілші репортажы. Қысқы спорт түрлері бойынша облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің базасында өткізілген сайысқа жалпы жиыны 130-ға жуық мектеп оқушысы қатысты. Жыл сайын өткізілетін дәстүрлі шара биыл 14-ші рет жалауын көтерді. Ұйымдастырушылар шараның жылдан жылға ауқымын кеңейтіп, қатысушылар саны артқан. Бірақ үстіміздегі жылы қатысуға тілек білдіргендердің көбі ауа райының күрт суытуына байланысты шарадан шет қалған. 14-ші облыстық спартакиада аясында бүгін шаңғы жарысы өтуде. Бұның басты мақсаты елбасының бізге берген арнайы тапсырмасы бұқаралық спортты дамыту жөніндегі нақты тапсырмалардың аясында жүзеге асырылды. Енді бүгін бұл шараға мектеп және мектеп-интернаттардың оқушылары арасында қатысып жатыр. Жалпы ауа райының қолайсыздығына байланысты бүгін енді кейбірде кедергілер болып жатыр, бірақ та бұның ешқандай кедергісі болмай, мына балдар әлі жастардың құлшынысы арқасында көптеген барлығы жиналып жатыр. Бүгін жақсы өткізіледі деген үміттеміз. Облыстық дарынды балаларға арналған физика-математика мектеп-интернаты құрамасының мүшесі Мейірім Бақытжанова қысқы спорт додаларына жылда қатысады. Жарыстан бөлек уақытта да жазда волейбол, баскетбол, қыста шаңғы, коньки секілді әрқилы спорт түрлерімен әуестенеді екен. Осы 14-ші қысқа спартакиадаға екінші рет келіп тұрмын жарысқа. Былай 4 жыл болды айналысқаным. Мен Ақтөбе облыстық мамандандырылған физика-математикалық мектеп-интернатынан келдім. Мен қысқы ойындарынан конькиден де қатысам, және де мектепте біз дене шынықтыру сабақтарында осы коньки шаңғы тебеміз, және де осы спартакиадан жазғы олимпиадаларға келіп тұрамыз. Біз салауатты өмір салтын сақтайтын жастар ретінде осындай жарыстарға көп келеміз. Бағы мен бабы басым болып, оза шауып шыққан құрамалар республикалық сайыста облыс намысын қорғайтын болады. Ғалия Серікқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Дүйсенбінің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде көріскенше аман сау болыңыздар.